Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Күннің басты жаңалықтар мен Мейрамгүл Салқынбаева. Армысыздар. Алда көретіндеріңіз. Мұхтар Әуезов атындағы қалалық кітапханада коворкинг орталығы ашылды. Енді кітапханаларға сандық технологияға көшуге мүмкіндік бар. Тарихы тереңде жатқан Қарағанды шаһарына 85 жыл. Қазақстандағы Америка құрама штаттары істерінің уақытша сенімді өкілі Теодор Линд Қарағандыға келді. Кітапханалар сандық технологияға көшуде. Мұхтар Әуезов атындағы қалалық кітапханада коворкинг орталығы ашылды. Мобильді кітапханада арнайы зал жасақталып, компьютерлер қойылған және интернетке қосылуға мүмкіндікте бар. Шаһардың 85 жылдығына орай кітапхана жаңа құрал-жабдықтармен жабдықталды. Мобильді кітапхананың жаңалығы оқырмандар залында штрих-кодпен белгіленген QR-код арқылы Қарағанды тарихына арналған ақпаратты табуға болады. Екінші залда оқырмандар тегін ғаламтор желісіне кіріп жұмыс істейді. Ал үшінші бөлімде балалар ойнап, шығармашылықпен айналысады. Сондай-ақ кітапханада зейнеткерлердің замандас клубы мен шығармашыл жастардың қарымды қаламгер клубы да қызмет атқарады. Дамыту клубында балаларға өздерінің белгілі бір сала мамандарын шақыртып, біз балаларға үйрете аламыз. Және де біздің басқа да кітапхана филиалдарында робототехника жобасы іске асырылып жатыр. Онда өзінің жеке мамандары және де музыка саласы бойынша мамандар қызмет көрсетеді. Даму кеңістігі, яғни коворкинг орталықта бұл әр сала мамандардың интеллектуалды тұрғыда қызмет ала алатын еркін алаңы. Мұнда мультимедиалық кабинет, демалыс орны, жұмыс істеуге қажетті мүмкіндіктер қарастырылған. Бұл жоба облыстық Нұр Отан партиясы филиалының қолдауымен жүзеге асты. Бүгінде екі кітапханада орталық ашылған. Бұл екінші коворкинг орталық. Бірінші орталық осы кітапхананың Майқұдықтағы 22-ші филиалында жасақталған. Алдағы уақытта заманауи жабдықтармен жабдықталған коворкинг орталықтың санын жалпы 4-ке жеткіземіз деп отырмыз. Бүгінде кітапханада 58 мыңнан астам кітап қоры мен 60 мыңнан астам оқырман тіркелген. Сондай-ақ оқырмандар кітапхананың қызметін электронды үлгіде де пайдалана алады. Оған қоса кітапханада ақпарат алмасу, қариялар мен жастардың бос уақытын өткізу және жеткіншектерді патриоттыққа тәрбиелеу шаралары да жүргізіледі. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тарихы тереңде жатқан Қарағанды шаһарына 85 жыл. 1933 жылы Аппақ Байжанов көмір тауып, 1934 жылдың 10 ақпанында елді мекенге қала статусы беріледі. Содан бері кішкентай кенттің тағдыры күрт өзгеріп, ірі индустриялық ортаға айналады. Бүгінде территориясы жағынан ең үлкен облыстың орталығы еліміздің ірі өндірістік қалаларының бірі саналады. Қараған өсімдігі кеңінен жайылған елді мекенге осыдан 85 жыл бұрын қала статусы беріледі. 1930 жылдары көмір қоры табылған қала кеншілердің отанын айналады. Сол жылдардың куәгері болып қалған мына лампа алғашқы шахталарда қолданылған. Жұмабек ата ғұмырының көпшілігін кенші болуға арнаған ерен тұлға. 1954 жылы отан алдындағы борышын өтеп келеді. Кейін 3 жылды артта қалдырып, Алматының Тау-кен металлургиялық институтына түседі. Жоғарғы білімін тамамдаған соң елге оралып, еңбек жолын Қарағанды 37-ші шахтасынан бастайды. Көмірді алу үшін жандарын шүберекке түйетін жерасты батырларының жұмысы қиындыққа толы, дейді ақсақал. Содан бері маңсабының соңына дейін жерастынан қара алтынды өндіріп алумен айналысады. Еңбек ері үшін Қарағандыға жететін жер жоқ екен. Қалада болдық барлығы. Ауылдан көшіп келді өзіміздің жерлестеріміз. Сол шахтада көп істеді жұмысты. Сосын шахтада істеген соғыстан кейін пленде болған кісілер көп болды. Қарағандыда алғаш қара алтынның табылуы бүгінгі қала үшін өшпес тарих. Сондықтан Аппақ Байжанов есімі өлке тарихында алтын әріптермен жазылған. 30-шы жылдардың ортасында қала статусына ие болған кеңді өлке сол жылдарда айтулы өзгерістерге ұшырайды. Қазақ драма театры сынды мәдени мекемелер ашылып, қарқынды дами бастайды. Ал 1960-шы жылдары жаңа қала салынып, қазіргі Бұқар жырау даңғылы бойындағы ғимараттар бой көтереді. Олардың ішінде кеншілер сарайы, театрлар,
Шахтер стадионы сынды қаланың басты ордалары бар. Сонымен қатар, Ұлы Отан соғысы жылдары өңірге Украин, Беларусь елдерінен көптеген зауыттар көшірілген. Қарағанды қаласына, мына фашистік немістердің қол астында қалып қойған Украинадан көптеген зауыттар көшірілді. Олар Пархоменко зауыты, Астрахан қаласының кондитерлік фабрика көшіп келді. Сол 40 жылдардың ортасында Артемовск қаласынан аяқ киім жасайтын фабрика көшірілді. Соның бәрі осы қала өндірісіне, қаланың өсуіне өз ықпалын тигізді. Қазіргі таңда Қарағанды облысы еліміздің ірі индустриялық орталығы болып есептеледі. Ал 1997 жылы Жезқазған өңірімен бірігіп, Қарағанды облысы мемлекетіміздің ең ірі аймағы саналады. Бүгінде шаһарымызда жаңа әлеуметтік нысандар мен өндірістік орындар көптеп салынуда. 85 жылда артта қалдырған көрікті қаламыз бұдан ары да қарқынды дами түспек. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстандағы ақыш істерінің уақытша сенімді өкілі Теодор Лин Қарағандыға келді. Жұмыс сапарының мақсаты нашақорлықтың алдын алуға бағытталған жобаны жүзеге асыру болып табылады. Аталмыш бағдарламаны ақыш елшілігінің қолдауымен аймағымызда үміт үкіметтік емес ұйымы іске асырады. Бүгінде қауіпті синтетикалық есірткілер нарықта белең алуда, көбіне оларды жасөспірімдер жиі пайдаланады. Тіпті ғаламтордағы сайттар арқылы кез келген түрін тапсырыспен алдыруға болады. Жеткізу қызметі де бар. Мұнымен кәмелеттік жасқа толмағандар айналысатын көрінеді. Біздің аймақта үміт ұйымы есірткіге қарсы күресті 15 жылдан бері жүргізіп келеді. Первое – это, конечно, информирование. Қазіргі жастар синтетикалық есірткілерді шынайы қабылдамайды. Олар үшін бұл жай ғана дәрі ретінде көрінеді. Ал шын мәнісінде оның қаншалықты қауіпті екенін сезінбеуде. Сол үшін біз ақпараттық жұмыстарды күшейтуіміз керек. Сондай-ақ семинар, тренингтерді жиі өткізіп тұрамыз. Осындай маңызды әрі онайлықпен келмейтін шаруаға ақыш елшілігі көмектеспек. Бүгін Қазақстандағы ақыш істерінің уақытша сенімді өкілі Теодор Лин Қарағандыға жұмыс сапармен келді. Олар үміт қоғамдық бірлестігіне техникалық қолдау білдірмек. Астаналық қонақтың айтуынша бұл өте маңызды жоба саналады. Нашақорлық бұл бүкіл әлемдік проблема. Екі елде де бұл құбылысқа қарсы жұмыс жасалуда. Біз Қазақстанмен ынтымақтастық орнатқанымызға қуаныштымыз. Біз бұл жұмыстарды 2002 жылдан бері атқарып келеміз. Және мұны әрі қарай жалғастыру ойымызда бар. Қарағандыда әлемнің көптеген елдерінде өзінің тиімділігін дәлелдеген американдық тәжірибе қолданылатын болады. Айта кету керек, бұл жоба тек Қазақстанның екі қаласына ғана жүзеге асырылады. Олар Өскемен және Қарағанды. Кездесу барысында іс-шаралар жоспар айтылды. Оның көп бөлігі нашақорлықтың алдын алуға бағытталады. Үміт ұйымының қызметкерлері жетістіктеріне сенімді, себебі қала әкімдігінен қолдау барын айтады. Әжірқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сексен жылдық тарихы бар Қарағанды мемлекеттік университетінің филология факультетінде ұлан асыр той. Университет ұжымы факультетке еңбегі сінген Фатима Кенжебаеваның қазақ тіліндегі демеу сөздер кітабының тұсауын кесті. Оқу құралы енді тіл білімін терең зерттеген ұстаздар қауымына жол тартады. Фатима Кенжебаева бұрынғы педагогика институты, қазіргі Қарағанды мемлекеттік университетінің қабырғасында ашылған тұңғыш филология кафедрасының алғашқы меңгерушісі болған. Қазақ филологиясына еңбегі сіңген тіл жанашыры ұрпаққа өлшеусіз мұра қалдырып кеткен. Соның бірі бүгін тұсауы кесілген қазақ тіліндегі демеу сөздері ғылыми зерттеуі. Автордың өзі өмірден өтсе де көзі тірісінде жасаған тың дүниелері елеусіз қалған жоқ. Ғалымның қағаз бетіне түсірген ізденістерін шәкірті Жантас шақып жинақтаған. Бұл оқу құралы тіл білімі мамандарына таптырмас олжа дейді кітаптың жарыққа шығуына мұрындық болған профессор. Ерекшелігі сонда қызық болғанда бұл жұмыстың кейбір идеялары бүгін жаңадай болып келіп отырған Ахмет Байтұрсынұлының идеяларымен жалғасады. Және бұл жұмыс қазақ тіліндегі демеу сөздер деп аталады. Бұл жұмыстың талдау үлгісі, ғылыми жолы, тарихилығы, бүгінгі күн өзектілігі деген сияқты мәселеде қазіргі ғалымдарға үлкен үлгі болатындай еңбек деп санаймын.
Ғылым ордасына айналып үлгерген факультеттің қарамағында бүгінде 5 кафедра жұмыс атқарады. Тіл саласын зерттеуге машықтанған мекемеде 80 оқытушы еңбек етеді. Соның ішінде 11 профессор, 25 ғылым кандидаты бар. Мәдени шара барысында университет проректоры Елдос Түйте бір топ ұстаздар қауымын мадақтама қағаздармен марапаттап, ұжым атынан сыйақылар табыстады. Бүгінгі күні осы филология факультетінің 80 жылдық мерейтойы, яғни аталып өтіп жатыр. Біз осы филология тарихының, факультетінің жалпы тарихының әріде жатқандығын барлығымыз жақсы білеміз. Бірқатар тілші ғалымдар, әдебиетшілер осы біздің факультетімізде еңбек етті. Олардың қатарында профессор Қордыбаев бар, Құрышанов бар, Төлекова бар, Фатима Кенжебаева бар. Тілдер мен әдебиеттерді жетік меңгерген мамандар жиынында көптеген сыйлық қонақтар да болды. Солардың ішінде факультеттің алғашқы деканы болған Ханшайым Жұмабаева да бар. Шара барысында ұстаздар қауымы өздерінің естеліктерімен бөлісті. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Болашақ академиясы білім беру басқармасымен бірлесе 3-ші облыстық біріккен ұлттар ұйымы моделі ойын конференциясын ұйымдастырды. Бұл пікір сайыс түрінде өтетін дүниежүзілік бағдарлама. Аталмыш жобаға 11-ші сынып оқушылары қатысып отыр. Олар бір күн бойы дипломаттар, біріккен ұлттар ұйымы өкілдері рөлінде әлемдік деңгейдегі мәселелерді шешуге тырысады. Ал ең үздік деп танылғандар Болашақ академиясында тегін білім алу мүмкіндігіне ие болады. Болашақ академиясында қатарынан 3-ші мәрте оқушылар арасында ойын конференция өткізіліп келеді. Биылғы жылы ұйымдастырушылар 3 тұғырлы тіл жобасын алға тарта отыра 3 бағытқа бөлген. Аталмыш шараға Қарағанды облысы мектептерінен келген 32 оқушы өзара бақ сынасты. Қатысушылардың бірі нөмір 18-ші мектептің 11 сынып оқушысы Назира Айтжанова. Ол ойын конференциясына биыл 1-ші рет қатысып отыр және Қытай еліндегі кей жерлерінде болып жатқан ашаршылық мәселесін көтермекші. Қытай мемлекетінің өкілі ретінде келгендіктен, Қытай мемлекетінің аштығын, яғни аштық болып жатқан жерлерді, яғни осыларды таныстыра кетем. Дайындық барысында біз көптеген фильмдер және де осыған байланысты кинолар көрдік. Ол жерде біз енді осы жерге келгенде ол сұрақты бірге талқылап, осы сұрақты қазір шешуге дайынбыз деп ойлаймын. Біріккен ұлттар ұйымы моделі ойын конференциясының негізгі мақсаты оқушылардың бойына көшбасшылық және дипломатиялық қарым-қатынас қасиеттерін сіңіру. Сондай-ақ демократия мәселесі туралы ой талқылауды жүзеге асырып қана қоймай, жұрт алдында сөз сөйлеуді үйренуге мүмкіндік береді. Ұйымдастырушылардың сөзінше бұл өте маңызды бастама болып табылады және аталмыш бағдарлама жаһанның үздік университеттерін бір арнаға тоғыстыруға мүмкіндік береді. Бұл ойынның негізі бастапқы алысы үш тұғырлылық мәдени жобасын жүзеге асыру болып табылды. Сондықтан биылғы оқу жылы біз 3-ші комитетті қостық, ол мемлекеттік тілде. Болашақ академиясы өткен жылдың қаңтар айында Біріккен ұлттар ұйымы халықаралық қауымдастығының мүшесі атанып, сертификат алған болатын. Ал ойын конференциясына қатысқандар үздік спикер, үздік делегат, үздік ұстаным номинациясымен марапатталады және академия қабырғасында бір жыл тегін оқу мүмкіндігіне ие болмақ. Әжірқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тарихи өлкетану музейінде өлкетанушылар бас қосты. Өңір тарихын зерттеп жүрген шежірешілер өткен жылы асыл мұра орталығын құрған. Орталық мүшелері енді ғылыми көпшілік журналын шығаруды ұйғарып отыр. Аталмыш шара елбасының рухани жаңғыру ұлы даланың жеті қыры сияқты бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Асыл мұра орталығы өткен жылдың сәуір айында ғана ашылған болатын. Тұсау кесілгеніне аз уақыт болса да топ мүшелері бір қатар жұмыстарды атқарып үлгерген. Бүгінгі жиында бір жылдың ішінде өткізілген шаралар туралы есеп берілді. Сондай-ақ өлкетанушылар елбасының қос бағдарламалық мақаласын жүзеге асыру жайлы да сөз қозғады. Өңір тарихын зерттеп жүрген тарихшылар осы уақытқа дейін Бұқар жырау, Нұра, Ақмола, Қарқаралы сынды өлкелердегі тарихи орындарды зерттеген. Тіпті сол жұмыстардың қорытындысы ретінде арнайы кітап шығарып, оны тарихи өлкетану музейіне тарту етті. Этот клуб очень актуален сейчас в свете
Бүгінгі жиын өте маңызды. Себебі бұл жерде жыл бойы асыл мұра орталығы қандай жұмыстар атқарған жайлы сөз қозғалады. Айтып өтейін, бір жылдың ішінде жасаған жұмыстардың қорытындысы ретінде біз танымал өлкетанушылармен бірігіп кітап шығардық. Ол Ақмола уезі туралы тереңірек зерттеліп жазылған. Бұл баспа болашақ ұрпақ үшін тамаша тарихи мұра болатынына сенімдімін. Жиынға жергілікті тарихшылар, мәдениет, мұрағат және құжаттама бөлімінің мамандары, сондай-ақ мұражай қызметкерлері де қатысты. Естеріңізге сала кетейік, республикамыз бойынша мұндай орталықтар аз. Тарихшы мамандардың негізгі жұмысы зерттеу, сондай-ақ жергілікті өлкетанудағы ең үздік еңбектердің топтамаларын жинау болып табылады. Біз бұнда Қарағанды облысының өлкетанушыларының екінші отырысын өткізейін деп отырмыз. Бұл енді өлкетану деген жалпы елбасымыз өзінің рухани жаңғыру бағдарламасында айтып кеткен еді ғой. Осы әр жердің, әр су, жер атауының, су атауының, тау атауының бәрін қарыңдар, зерттеңдер. Мынау орысша айтқанда малая родина деді ғой. Әрбір өзінің кіші отанын жақсы білсін, жақсы танысын. И отанға деген, елге деген сүйіспеншілік осы кіші отанынан басталады деп. Сол енді осы әрбір біздің үлкен Қазақстан Республикасының ең үлкен облысындағы Қарағанды облысының түкпір-түкпірінен осы тарихшылар, өлкетанушылар жинап отырмыз осында. Бұл адамдар өзі өлке тарихын, өзінің елінің, жерінің тарихын насихаттап осы жастарға айтып. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ашылған асыл мұра орталығы алдағы уақытта да өз жұмысын жалғастырады. Орталық мүшелері енді ғылыми көпшілік журналын шығаруға бекініп отыр. Бұл басылымда орталықтың тарихы тереңірек жазылатын болады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының түсірілім тобы дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.